Адам болудың негізі талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым. Адам өзін-өзі түземей, елді түземек емес. Жақсылыққа ұмтылып, жаман әдеттен қашу адамдықтың белгісі. Халықтың мұңы, надандықпен күрес. Адамды ояту ниеті өлеңімнің бастау көзі. Қоғамдағы кемшілікті көріп, түзетуге тілектестік мені жазуға итермеледі. Ән күй, көңілдің тілі. Поэзия, жүректі міні. Екеуі де адамды тәрбиелейді, ізгілікке жетелейді. Құлақтан кіріп бойдалар әсем ән, шынында жанға қуат береді. Әр сөзім жүрегімнің бір бөлшегі. Бірақ қара сөздерім өмірлік тәжірибемнің, қайғы мұңымның, үмітімнің жемісі. Олар халқыммен сырласу. Білімсіз тірлік, жарым тірлік. Ғылым адамды қараңғылықтан жарыққа шығарады. Ғылымға жету үшін талап, еңбек, тереңдік керек. Құр жаттаумен ғылым болмайды. Білімге ынта қойыңдар, уақытты бос өткізбеулерің керек. Ғылым өмірдің шамы.